Үй жануарларына вакцина салынып, есепке алыну керек. Қаладағы үй жануарларына екпе салатын орталықтарға ай сайын иелері 40-қа жоқ екпе мысықты әкеліп қаратады екен. Бұл 17 жасар Жанел Жакетова бала кезінен мысықтарды ұнатады. Сол себепті осыдан 40 жыл бұрын Вася есімді үй жануарын асырап алған. Бүгін мысығын алғаш рет ветеринариялық орталыққа әкеліп, екпе жасатқалы отыр. Өйткені вакцинация үй жануарын түрлі инфекциялық аурулардан сақтайды дейді ол. Мен кішкентай кезден бері ұнатамын. 5-6 ай болды. Сатып алдым. Породасы бар, шотландский. Иә, шапшаң, тамақты жақсы жейді. Вакцина сатып алғанда айтты, алу міндетті деді. Сол. Барлық қандай инфекциялардан қорғайды деді, жаңа врач айтты. Ветеринар дәрігерлердің айтуынша, көктем мезгілі басталысымен үй жануарларына вакцина салушылардың қатары 2 есеге артады екен. Себебі, күн жылығасын ит пен мысықтардың ауруы жиілейді екен. Сейчас, конечно, стало больше. То есть в сравнении там. Мен бұл жерде өткен жылдың қараша айынан бастап жұмыс істеймін. Сол уақыттан бері өз үй жануарларына вакцина алушылардың қатары біраз көбейді. Қазір көптеген тұрғындар мысық көшеде жүрмесе, оны вакцинациялаудың қажеті жоқ деп санайды. Бізге келген үй жануарлары вакцина алған алмағанын сұрап аламыз. Азаматтарға үй жануарларын вакцинациялау керек екенін түсіндіреміз. Өйткені олар жұқпалы ауруларға шалдығуы мүмкін. Ветеринар мамандар жыл сайын үй жануарына жауапкерлікпен қарайтын азаматтардың көбейіп келе жатқаны қуантады дейді. Айта кетейік, елімізде үй жануарларын ұстау және серуендетудің жаңа ережесін бекіту ұсынылды. Экология және табиғи ресурстар министрінің бұйрығында бұрын болмаған талаптар қамтылған. Ережелер көпшіліктің талқылауына ұсынылған еді. Қайткен күнде де 4 аяқтылардың саулығы адамдардың қауіпсіздігі үшін қажет деп отыр мамандар. Абзал Айхат, Амангел Тұрахмет, Дидар.